Қостанай облысында қызылша ауруы күнде тіркеледі. Жұқпалы инфекция балабақша мен мектептерде көбейіп кетті. Көбіне 14 жасқа дейінгі балалар шалдығып жатыр. Жыл басынан бері вирус жұқтырғандар саны 100-ге жақындады. Инфекцияның шарықтау шегі маусым айында байқалды. Қазір оған қарсы екпе жүргізіліп жатыр. Осы күнге дейін 1 жастан 6 жасқа дейінгі 14 мың бала вакцина алды. Мамандардың айтуынша, ұжымдық иммунитет қалыптаспағандықтан індет жаппай таралып жатыр. Сондықтан қосымша екпе салу шарасын жүргізу жоспарланып отыр. Появилась прослойка людей. Уақытында екпе алмаған адамдар бар. Қызылша ауруымен күніне шамамен 2-4 науқас тіркеледі. Қазір облыста 12 мың вакцина бар. Жыл аяғына таман қосымша тағы алдыртамыз. Бұл жолы бірнеше топтағы тұрғындар қамтылады. Алдымен 6 айдан 10 айға дейінгі бүлдіршіндерге, сосын 2-3-4 жастағы балаларға және медицина қызметкерлеріне екпе салынады.